кезеңінде еліміз дамыған мемлекеттердің көшінен қалмай, ақпарат пен технологияның, білім мен ғылымның әлемдік кеңістігінде орын алу үшін латын әліпбиіне көшуі тиіс. Я, бұл міндет айқын. Алайда мәселе де жоқ емес. Латын әліпбиіне көшудің маңызы мен сол мәселесін бүгін біз талқылайтын боламыз. Бұл білім ток-шоуы және оның жүргізушісі Мейрамгүл Мәдәлі сіздермен бірге. Арма ардақты ағайын. Ал құрметті қонақтар, студиямызға қош келіпсіздер. Алдымен әңгімені Ғазизат ханым өзіңізден бастасақ, иә? Енді тарихтан белгілі, Ататүрік түрік елін 1928 жылы, иә, қателеспесем, латын әліпбиіне көшірген. Бұл оның пікірінше, бұл өркениеттен қалмау деп түсіндірілді халыққа. Енді біздің өзіміз 1929 бен 40 жылдардың арасында осы латын әліпбиін пайдаландық. Бірақ кеңес үкіметі келгеннен кейін қайтадан көшірген болатын, иә, бізді. Бұл енді қазір саяси тұрғыдан сол латын әліпбиіне қайта оралу деп баға беріліп жатыр. Жалпы осының маңыздылығы жөнінде айтып өтсеңіз. Маңыздылығы қазіргі кезде өте жоғары. Жаңа өзіңіз тоқталып кеткендей, жаһандану шарттары дәп қазіргі кезде негізінен латын әліпбиі арқылы дамып жатыр. Ал біз болатын болсақ, біз қазақ ұлты негізінен салтты қоғамда өмір сүргендіктен біз үшін ішкі құрылымды ұстап қалу өте маңызды. Ал осы тұрғыда рухани жаңғыру тұрғысынан да алатын болсақ, біз тезірек жаһандану салттарына ену үшін бейімделіп, оның қажеттілігін тартып алып, қажет емесін ары қарай ысырып тастау үшін осы әліпбиге көшуіміз барынша маңызды. Бұл әрине айтылмаған маңызы, бірақ біздің қазіргі ғылыми зерттеулер жұмысымыздың негізінде бірінші орынға шығып отырған маңыздылық осында. Екіншіден, өзіңіз айтып өткендей, жаңағыдай шын мәнінде керей лицадан қашу деген сөздер әсіресе әлеуметтік желілерде өте көп айтылып кетті. Қоғамда жалпы сондай пікір бар, сондай пікір болды. Ал енді ол пікірдің жойылуы да қазір мінекей жойылудың алдында тұр. Неге дейтін болсаңыз, ол шын мәнінде сіз айтып өткендей жаңағы біз латын әліпбиі тарихымызда болғандықтан деген мәселе шығарылып, мына филологтардың өте ерен еңбегінің арқасында деп айтамыз. Әсіресе филология тарихын зерттеушілердің ерен еңбегінің арқасында қазір қоғамда шын мәнінде иә, біз араб әліпбиінде де оқыппыз ғой, иә, біз мына кириллицада да оқыдық, енді біз латын әліпбиіне қайтып кететін болсақ, ондай жағдайда шын мәнінде біздің тарихымыз бар екен ғой ар жақта деген мәселе. Бұл екінші маңыздылығы. Енді үшінші маңыздылығы, ол енді сәл күрделірек, қазір біздің талқылауымызда осы бағытта болатын шығар деп ойлаймын, Мейрамгүл ханым. Себебі бізде қазіргі кезде әлеуметтік пікірлер өте көп, әсіресе бізде бір фобияға айнала жаздап жатқан мәселе ол ата-аналардың үрейі. Ол туралы енді осы хабардың барысында айтармыз. Өйткені балаларымыздың енді кириллица, латын әліпбиі, қазақ тіліндегі бұрынғы оқулықтар, соның бәріменен қалай біз балаларымызға өзіміз үйретуге уақытымыз болмай жүрген кезде енді оны қалай игереміз деген осындай бір үлкен қорқыныш бар дейсіз ғой. Үлкен маңыз. Бүгін студиямызға әр саланың мамандарын жинап отырмыз. Білім және ғылым министрлігінен, тіл институттарынан, иә, жұмыс топтарынан келіп отырған мамандар бар. Сіздердің де пікірлеріңізді біле отырайық, иә. Алдымен қазіргі бекітілген қарп бойынша, иә, осыған дейін жаңағы апострофы бар қарп болды. Ол жайында бірнеше жаңағы қоғамда әртүрлі пікір туындады. Оның қандай қиыншылықтар болды және біз неге осы қарпты таңдап алдық? Алдымызға қойылған мақсат осы бекітілген алфавиттің алдындағы апострофпен бекітілген алфавиттің кемшіліктерін, қаржы мәселесін, қанша, яғни осыны жүзеге асырған кезде қаншама қаржы кетеді деген сияқты сондай нәрселерді біз есептеп талқылауымыз керек болды. Біз бұл жұмыспен екі айдың көлемінде талқыладық және осы соңғы қабылданған әліпбидің қаржылай жағынан да басқа жағынан да тиімдірек, иә, тиімді екеніне ұсыныс жасадық. Біздің жұмысымыз тек қана ұсыныс жасау, сосын алдағы техникалық мүмкін, яғни клавиатуралар жасау, иә, әртүрлі конвертерлер жасау, тағы да басқа халыққа үйрететін порталдар жасау, жаңағы сондай жұмыстарға біздің функциямызға кіреді. Сол жұмыстарды біздер ұсындық. Бұл жұмыстар әлі басталған жоқ. Бұл жерде сосын тағы да мынандай мәселе пайда болды. Қазір біз әлемдік неде неміз стандартымыз QZ, иә, егер оны біз қазіргі әліпбимен QZ деп өзгертетін болсақ, бұл жерде
жаңа халықаралық ақша айналымы бар ғой, сол жерде біздің стандартымыз өзгертетін болса, қаншалықты біз шығынға батамыз? Бұл жерде үлкен шығындар болды. Бұл мәселе әлі шешілген жоқ. Яғни біз ол үшін біз стандарт қабылдауымыз керек та. Яғни біз кезет болып қаламыз ба, әлде кюзет болып өзгереміз ба? Егер өзгеретін болсақ, ұлттық банкке стандарт ұсынып, және олар есептеп шығарып беретін болып келісті. Қаншалықты бұл әрине бізге ойша айтқанда қазіргі жағдайымызда керек. Жаңа біз Ғайзат ханмен айтып өттік қой, жаңа 25-ші жылы толық көшеміз деген нұсқау бар, иә? Енді осыған дейін қандай жоспарлар бар сіздерде? Қай уақытта шешімін табу керек, жаңа өзіңіз айтып отырған мәселелер мысалы? Біз соңғы отырысымыз біздің бір айдан кейін болды. Біз енді келесі отырыста дәл осы мәселені шешеміз деп жоспарлап отырмыз. Яғни біз ұсыныс тастаймыз. Ұсыныс тастағаннан кейін ол үкімет отырысында тағы да біздің топтың төрағасы Абаев мырза, Дәурен Абаев мырза ол ұсынысты жеткізеді. Содан кейін барып ол шешім қабылданатын болады. Осы тұрғыда бір пікір айта кетуге болады ма? Мысалы, менің ойлап отырғаным, қазір сіздер тек қана комиссияның құрамында өте жақсы мамандар жиналғанына біздің ешқандай да күмәніміз жоқ ғалымдардың. Бірақ бәрібір де біздің ойымызша халықты жұмылдырып, халықтың арасында да өте жақсы қазіргі кезде мына кириллицаға бейімделіп жатқан әсіресе әлеуметтік желілерді рейтинг пен мониторинг жасап отырсаңыз, өте жақсы пікірлер айтылып жатыр. Осыларды тарту жолында сіздер қарастырасыздар ма? Осындай әлеуметтік желілердегі осындай күрделі мәселелерді рейтинг жасап бақылайсыздар ма? Жоқ әлде өз сөздеріңізге өздеріңіз айналып, тек қана осы күрделі мәселелер шешумен ғана шектеліп жатырсыздар ма? Халықты жұмылдыруларыңыз қалай негізінен? Біздің топқа берілген жалпы міндет бізге келген жаңаға нұсқаны техникалық жағынан қаншалықты кемшілігі бар, қаншалықты оның шешу жолдары, біз қаншалықты қаражат кетеді, қаншалықты уақыт кетеді деген сияқты сұрақтарға жауап береміз. Және оны шешілу инструменттер жасау жағында, сервис конвертерлер жасау, тағы басқа нәрселер, олар ол былайша айтқанда ол қиын нәрсе емес негізі. Тіпті апострофпен де жасап тастауға болады да оны. Бұл біз бір жерде сіздер білесіздер, қаншама мемлекеттік ұйымдар бар, иә, мысалға бір облыстың, ауданның, ауылдың, мысалға бір ауданның бір кітапханасы бар делік, иә, оның ішінде де барлық қазір бәрі компьютермен өзінің жүйелері бар. Оны бір кездері 10 жыл бұрын тендермен жасатып алды, иә, мысалға. Оның бәрін егер өзгертетін болсақ, біз иә, ауыстыратын болсақ, ол жүйені, яғни программалық нелерді, оның бәрін ауыстыратын болсақ, қаншалықты шығынға батамыз? Біз, яғни, сондай сұрақтарға ғана жауап береміз. Сіздердің жасап шығарған қорытындыларыңыз бойынша, алдыңғы апострофпен жасалатын қарпіне қарағанда, латын қарпіне қарағанда, қазіргі қабылданып отқан, ол мейлінше тиімдірек, солай ғой? Енді халықты бір ойландырып отырған тағы бір сауал, ол сол 2025 жылға дейін оқу жүйесінің, білім жүйесінің латын қарпіне көшу мәселесі, иә, яғни ол, Жазира ханым, сіз сол жайында айтып өтсеңіз, мысалы балабақшадан бастап, мектептен бастап, бұл қалай оқытылуы мүмкін? Әдістемелік топтың мүшесімін. Біздің топтың негізгі міндеті осы латын графикасына негізделген қазақ әліпбиін оқытудың әдістемелік теориясын жасап, осы жұмысты қалай арғарай атқару керек. Қазіргі уақытта біз қандай жұмыстар жасадық? Ең бірінші жасаған жұмыс осы топтың білім деңгейлеріне байланысты Қазақстандағы университеттерде, мектептерде және мемлекеттік қызметкерлердің арасында 2017 жылы қазан айында шығарған алғашқы алфавитті негізінде соны біз сынақтан өткіздік. Түрлі сауалнамалар жасап, сол сынақтың нәтижесін үкіметтің отырысына ұсынды. Оның қаншалықты тиімділігі, ондағы кеткен студенттердің арасындағы болған сауалнамада қандай қиыншылықтар болды оларды жазу барысында, уақыттың тиімділігі, күштің оған кеткен сыйымдылығы деген нәрселер бар. Осылардың барлығын біз студенттердің арасында, мектеп оқушыларының арасында жалпы сынақтан өткіздік, былайша апробациядан өткіздік. Енді қазіргі уақытта біздің жасап жатқан жұмысымыз осы екінші жаңағыдай ақпан айында жаңадан жасалынған әліпбиді тағы да осындай біз сынақтардан өткізіп жатырмыз. Қандай қиыншылықтары бар, оларды үйренуде, жазуда. Латынға дайындық жұмысы басталды, бірақ біткен жоқ.
жаңа техникалық қандай қиындықты бар, бар екен, жаңа ініміз алып айтып кетті. Енді бұл жерде тағы бір нәрсе бар. Бұл тіл дегеннің киесі бар нәрсе. Оның мінезі бар, оның табиғаты бар. Біздің тіліміз дала мәдениетіне, көшпелі мәдениетке бейімделген. Ал біз сол енді тура сол тілді дәл таңбалайтын таңбаны ана латын әріптерінен қазір талдап алып отырмыз. Бұл әлде өзгеру мүмкін, мысалы. Кейбір нәрселер таңба бере алмай мүмкін, қосылу мүмкін. Ол енді өткенде президент айтты ғой, бұл әлде өзгеріс болатындығы белгілі болып отыр. Біздің көзқарасымыз, біздің тіліміздің табиғатына, мінезіне сәйкес келетін таңбалар таңдап алу. Және осы ұйымдастырған жаңағы комиссия бар ғой, ұлттық комиссияға. Сол тілдің мінезін табиғатын білетін этнографиядан хабар бар. Тілден хабары бар, көне сөздерден хабары бар. Бір мықты ғалымдар кірсе деп ойлаймыз. Енді тағы бір мәселе бар бұл жерде. Біз латынға өту барысында біздің бұрынғы кириллица кезіндегі қалыптасқан кейбір грамматикалық қайшылықты мәселелер бар. Соларды шешіп алуымыз керек. Міне, сонда бұл жерде үлкен екі мәселе тұр. Техникалық мәселесін айтпай-ақ қояйық. Сонда жаңағы бірінші тілдің қазіргі заңдылықтарын сақтай отырып, соған бейімдеу. Екінші жаңағы бұрынғы грамматикалық қателіктерді осыған өту барысында дұрыстап алу керек деген мәселе. Осы жерде тағы да бір түйткіл пайда болды. Мысалы, айтыңызшы, біз сәл өте жедел өтіп бара жатқан жоқпыз ба? Мысалы, мынаны айтып беріңізші маған, Жазира ханым. 2018 жылы біз нөлдік сыныптарға оқулықтарды дайындап қоюымыз керек. 2019 жылы оған кезең-кезеңмен өту үшін. Осы кез жедел емес па сіздер үшін? Мысалы, сіздердің топ қазір сынақтан өткізіп жатырмыз дейсіздер. Бұл шын мәнінде қазір дайын ба? Өту кезеңдерін біз тағы да ары қарай жылжытпаймыз ба? Мына сияқты күмәнді түйткілдерге Емлелер ережелер жазылып бітеді, соған байланысты ғана ол оқулықтар жазылады. Біздің міндетіміз сол оқулықтарды сараптамадан алдымен өткіземіз. Қалай олар 0-ші кластың балалары, жаңадан келген балалар оны қалай қабылдайды? Бірінші оны біз сынақтан өткіземіз, содан кейін барып оны арғарай оқытуға рұқсат беріледі. Бұл жерде тағы да мынандай бір қиындықтар шығуы мүмкін. Мысалға 0-ші сыныптың балалары бізде Қазақстанда үш тілділік саясаты деген бар. Қазақстанда үш тілділік саясаты болғаннан кейін бір мүмкін өзекті мәселелер шығуы мүмкін осы жерде. 0-ші класс сыныпқа барған, 1-ші сыныпқа барған бала латын графикасына негізделген қазақ әліпбиін өткеннен кейін оларға қосымша бала бақшаларда ағылшын тілінде оқытып жатыр. Бірақ ағылшын тілі мен латын графикасына негізделген қазақ әліпбиінің кейбір дыбыстары, белгілері, жазулары олар бір-біріне қарама-қайшы, дұрыс оқылмайды, екеуі бірдей емес. Сонда баланың бойында оны қабылдағаннан кейін мынау қазақтың сөзі ме, немесе ағылшынның сөзі ме деген бір қиыншылық пайда болады. Біз әдістемелік топ барынша осы жағын қазір қарастырып отыр ғалымдар. Екеуін бірден енгізетін болса, балада бір миында шадасулар болады. Осыны қазір ойланып, оны бірден енгізу керек пе, енгізбеу керек пе, осы мәселе тұр біздің алдымызда. Премьер-министрдің білесіздер, несімен өкіммен жоспар бекітілген, жаңа кезең-кезеңмен өту 2025 жылға дейін. Сондықтан сол кезеңмен келе жатыр. Отырыстар жаңағы жұмыс топтары, жаңа ұлттық комиссияның жанынан құрылған топтар, жаңағы ол мәдениет министрлігінің жанынан құрылған және де ақпарат министрлігінен, сосын жаңа білім және ғылым министрлігінен жаңа терминологиялық топ құрылды. Бізде ол топтың жарлығы шықты және осы топтың отырыстары өтіп жатыр. Сіз айтқандай ешқандай қиындық туғызбайды. Барлық жұмыстар нақтыланып, жаңа елбасының жарлығы нақты жұмыс жүргізіліп жатыр деймін. Соны айтқым келеді. Сондықтан латын әліпбиіне көшудің жаңағы бізде болашағы жарқын. Қазір халықтың көңіл бөліп білгісі келіп отырғаны осы ұлттық комиссияда жаңағы емле болсын, басқа грамматикалық жағынан болсын, осыны жасап жатқан ғалымдар кімдер екен? Солардың аты жөнін білгіміз келеді. Иә, Қарлығаш ханым, сіз айтып кетсеңіз, енді тіл білім институтына дейін арнайы келіп отырмыз. Апайымыздың сұрағынан бастағым келеді. Топ құрылды. Үкімет жанынан ұлттық комиссия құрылды. Ол ұлттық комиссияның тарапынан 4 жұмыс тобы құрылғаны бар. Белгілі, ол жаңағы техникалық сараптамалық, орфографиялық, әдістемелік және терминологиялық. Енді біз тек жұмыстың
бастапқы кезеңіндеміз. Ең алдыменен оның жұмыс құрамы бекітілді, одан оның жұмыс жоспары талқыланды, мүшелері деген секілді. Және әрбір топтам, енді сараптамалық пен техникалықты білмеймін, қалғанына әдістемелік, орфографиялық, терминологиялық топтардың негізгі мүшелері Ахмет Байтұрсынұлы атындағы тіл білімі институтының ғалымдары екені белгілі баршамызға. Сондықтан бізге мына бірлесе жұмыс жасау үш топ болғанымен, бірақ бірлесе жұмыс жасау бізге қиын тудырмайды. Себебі біз мына бір ұжымның ғалымдарымыз. Ұлттық комиссияның мүшелерінің ішінде де біздің мына Ахмет Байтұрсынұлы атындағы тіл білімі институтының директоры, филология ғылымдарының докторы, профессор Ерден Задаулы Қажбектің өзі бар. Сосын белгілі біздің фонетист маманымыз, республикаға танымал Әлімхан Жүнісбек ағайларымыз бар ұлттық комиссияда. Ал қалған бүкіл жұмыс топтарында барлығы да мына біздің бір 50-60-70% мына біздің институттың ғалымдары құрайды. Жұмыс тобында. Мысалы, терминологиялық топта бізде, мысалы, терминология бөлімі бар. Сол бөлімнің 4 адамы терминологиялық жұмыс тобында қамтылған. Енді бірнеше отырыс, бірнеше мәселелер талқыланып жатыр. Және мына жұмыс жоспарында бізде қатаң белгіленген, бекітілген жұмыс жоспарымыз бар. Ал ол жұмыс жоспарында бір пункт бар. Нәтижелері бюллетень түрінде ма, ақпараттық құралдарында ма жарияланып тұру керек, апробацияға түсіп тұру керек. Яғни біз халықты, мына көпшілік жұртшылықты, ақпаратты беріп отырамыз. Сондықтан біз жасырын түрде, құпия түрде ешқашан жұмыс жасамаймыз. Біз әзірше мына екі отырыс болды, министрдің өзінің тікелей төрағалығымен өтіп жатыр. Біз қазір термин жасам қағидаттарын талдау, оған қосымша критерийлер енгізу деген секілді жұмыстарды талқылап отырмыз. Орфографиялық топта өзі қазір өзі өте қызу жұмыс барысында, себебі барлығы емле ереже күтіп отыр. Енді оны біздің институт келесі жылдың аяғына дейін бітіріп, тәмамдап береміз деп уәде өзімізге сондай жүктеме алып отырмыз. Сіздер қазір ашықсыздар. Біз білеміз, Ахмет Байтұрсынов институтында барлық өте тіл білімінің өте сарабдал сарапшылары жиналғанын білеміз. Ал енді мынаны айтыңызшы, сіздер қазір мына әлеуметтік желіден біз қазір көрерменге осы теледидар арқылы айтатын болсақ, Мейрамгүл ханымның көмегіменен сіздер әлеуметтік желіде бостан босқа жазғанша барынша қазір атсалысатын уақыттарыңыз деп. Сіздер ашықсыздар ма олардың ұсыныстарына? Деп қазіргі кезде айтып жатқан олардың күмәндерін әлеуметтік желіде талқылап, әлеуметтік желіде бостан босқа жазып қойғанша, одан да сіздерге жіберетін болса ұсыныстарын. Ахмет Байтұрсынов институтында ондай топ бар ма қарайтындай? Әліпбиіне көшеміз дегелі, менің есімде қалғаны ең алдымен жарлыққа қол қойылғалы бері сол күні біздің Әлімхан ағай 30 интервью берді. Бір күнде бір ғалымымыз. Күнделікті біздің ғалымдар Facebook болсын, басқа да әлеуметтік желілерде біз осы латын әліпбиіне байланысты сұхбат береміз. Сосын біздің институтқа көптеген хаттар келеді күнде. Терминологияға байланысты келсе, латын әліпбиіне көшуге, оған біздің бөлім жауап береді. Біз күнделікті 1-2 хатқа жауап жазып отырамыз. Сонда ол хаттардың авторлары қарапайым мына халықтың өкілдері. Жақсы, Дана, осы тұста сіздің де алып қосарыңыз бар ма? Бірде бір хат жауапсыз қалмайды біздің институт. Сіздер солана хаттың адрестерін бәрін экранға жіберіп қойсаңыздар, әлі де сіздерге жазатын адамдар көп деп ойлаймын, өйткені пікірлерін, көзқарастарын білдіріп. Қаншама нұсқа келеді латын әліпбиінің. Әркімнің өзінің ойы бар, әркімнің өзінің көзқарасы бар, бірақ біз міндеттіміз, біз жауап беріп отырмыз. Армысыздар, мен орфографиялық жұмыс тобының жалпы жұмыс барысы жайлы айта кетейін. Жаңа Қарлығаш апай да басын айтып өтті, өйткені ол тіл білімі институтының маманы ретінде барлығын біледі. Және жаңа қойылып жатыр, ғалымдар бар ма, қандай мамандар, этнографиялық білімі бар ма деген. Оған ешқандай шәк келтірмесеңіз болады, өйткені орфографиялық жұмыс тобында 31 адам болса, оның 15-і тіл білімі институтынан, ал 25-і ғылым доктор және ғылым кандидаттары. Ол белгілі бір деңгейде, жоғары деңгейде белгілі бір емле ережелер шығарып шығуға дайын жұмыс тобы дегенді білдіреді. Ал қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр десек, жалпы латын әліпбиіне көшудің маңызын бәріміз білеміз. 80 жыл бойы кирил әліпбиінде болғандықтан қазіргі халық кішкене тосырқап қалды. Біздің қазіргі отырған адамдардың да кіші байқап отырмыз, қорқып отырмыз әлі де. Неге қорқамыз? Біз өйткені біз 80 жыл бойы бір әліпбиде жазып, бір әліпбиде ойлап, тіпті қазір біздің сөйлеу сөйлемдеріміздің құрылысы да өзгере бастады, орысқа қарай икемделе бастады. Бірақ
бірақ оған біз ешқандай ренжи алмаймыз, өйткені ол әліпбиінде аларымыз көп болды. Ал қазір орфографиялық жұмыс тобын айтар болсақ, ол қазір жұмыс топтарында, жалпы 4 жұмыс тобында да қай әліпбиді аламыз, немесе әліпби қандай болу керек, халық қандай ұсыныс айтады деген пікірлер емес, жалпы ішкі мазмұнға еніп үлгірді. Қазір жаңағы әлеуметтік желілерде байланыс бар ма халықпен деген сұраққа жауап бергім келеді. Ол емле ережелер жасау барлық жұмыс топтарының алдында тұрған бірінші мәселе, өйткені емле ережелер дайын болмай ешқандай жұмыс жүрмейтіні белгілі. Тіпті қазір көп жерлерде маңдайшалар ауыстырып жазып үлгіріп жатыр. Солардан орфографиялық жұмыс тобы өткенде отырыс, кезекті отырысын өткізгенде де талқылап осыны халыққа жеткізуіміз керек деп айтты. Сондықтан осы сәтті пайдаланғым келіп тұр. Көпшіліктен сұрарымыз, біріншіден емле ережелер дегеніміз не екенін біліп алу керек. Неге біз әліпбиге тез өтіп жатырмыз, немесе неге біз әліпбиге өтпей жатырмыз, неге жұмыстар жүргізілмей жатыр деген сұраққа осы емле ережелер жауап береді. Өйткені емле ережелер бір күнде жазып, бір түннің ішінде ойланып жазып шығатын белгілі бір әдеби шығарма емес. Ол талдауды 20-шы ғасырда бұрынғы латын әліпбиі қалай болды, 29-40 жылдары, одан кейін кирилге қалай ауыстық, сол кездердегі қателіктерді жіберіп алмас үшін, және қазірде 20-шы ғасырдағы біздің лексикамызбен 21-шы ғасырда қазақ тілінің лексикасы мүлде жаңаша толықты, жаңа терминдермен толықты. Сондықтан да қазір жаңаша принциптер керек. Қазір орфографиялық жұмыс тобы осы қандай принциптерді негізге аламыз, оның концепциясы қандай деген мәселелерді қарап жатыр. Ал жаңа принциптерді айта кететін болсам, ол қазақ тілінде көп түрлі принцип бар. Дәстүрлі принциппен ұсталады. Мысалы, кірме сөздерде өзі бейімдеу, игеру принциптері болады. Ол принцип деген, мысалы, дәстүрлі принцип болса қалай, транскрипциялық принцип, біз ағылшын тілін, мысалы, латыннан инновация деген бізге термин кірді ма, біз оны латында innovation деп аламыз ба транскрипциялық принцип бойынша, әлге басқа принциптер негізге аламыз ба? Осындай принциптер нақтылау керек. Ал ол жай айта салатын, біз ауыса саламыз деген нәрсе жоқ. Өйткені, мысалы, қазір біз бір кітапты ашайық, қазір кирилмен жазылған бір мәтіннің ішінде 5 түрлі, 4 түрлі принциппен жазылған сөздер тұрады. Оны білет шығарсыз, қарлығаш. 4 түрлі принциппен жазылған сөздер тұрады. Ал оны болашақта латын әліпбиінде қалай жазамыз? Кірме сөздер ғана емес, терминдер ғана емес, өзіміздің төл сөздеріміз де бар. Кеше айтып жүр, су деген сөзді қалай жазамыз деп. Ол жерде ықшамдылық теориясы деген де болады. Оны ескереміз бе, ескермейміз бе? Оның латын әліпбиінде оны ескеру бізге қаншалықты пайда әкеледі деген сияқты мәселелерді қарастыру керек. Жақсы. Орфографиялық жұмыс тобы осыларды қарап жатыр. Оны ойланып бір пішетін уақытқа келдік қой. Өйткені 21-ші ғасыр әр нәрсенің өзінің есебі бар. Ертеңгі күні мысалы 5 жылдан кейін өте аламыз ба деген мәселе. 2019 жылдан бастап мектептің балаларын, бірінші сыныптың балаларын өткізе аламыз ба деген мәселелердің өзі талқыланып жатқан өте дұрыс. Жалпы халық дайын. Өте дайын. Өйткені біз белгілі дәрежеде өзіміздің геосаяси жағдайымызды сақтау үшін, өзіміздің ұлттық құндылықтарымызды сақтау үшін ертеңгі 21-ші ғасырға кімдер болып барамыз? Дамыған 30 елдің қатарына. Деген мәселеге келген кезде қазір студенттер де дайын, ғалымдар да дайын. Мысалы, біз германиялық ғалымдармен жұмыс істейміз шетелдік. Айтады, сіздердің дейді, мысалы, шетелге барсақ, біздің кириллица жазылған атымыздың өзін оқи алмайды олар. Иә. Сондықтан енді мысалы, қайрат деген сөзді латынша жазып қойсақ барлығына түсінікті. Сондықтан бұл өзі қажеттілік. Демек, мәселе енді техникалық тұрғыда, орфографиялық тұрғыда, жаңағы терминологиялық тұрғыда, және техникалық тұрғыда жаңағы азамат өте дұрыс айтып отыр ақпарат министрлігіндегі. Осы мәселелердің бәрін біз жүйелі түрде шешетін болсақ, бұл қажеттілік. Өте дұрыс, бірақ мынандай мәселе туындап отыр. Қазір халықтың көп, әсіресе аға буын, әсіресе зейнеткерлік жасқа жетіп қалған адамдардың күмәні мынада болып отыр. Неліктен біз әлі күнге шейін бір белгілі бір дәрежеде үйрету әдістемелік базасын, соны неге біз көпшілік, немесе бір газет арқылы, немесе бір көпшілік телевидение арқылы, немесе бір хабар арқылы соны берсе, әсіресе жаңағы зейнеткерлік жасқа дайын адамдардың арасында бұл үрей өте жоғары болып отыр. Біздің мониторинг рейтинг сауалнамаларымыз осын көрсетіп отыр. Студенттердің арасында да бар мұндай пікір. Емле ереже қабылданған жоқ деп отырмыз ғой, бірақ дегенмен ол кісілер латын қарпын білмейді ғой, расында. Сосын ол кісілердің бойында қауіп болуы заңды. Мәселе мұнда, жаңағы ғалымдарымыздың, мамандарымыз тыңдап отырмыз ғой. Өйткені біз қазірден бастап онда жүргізетін болсақ, нағыз сауатсыз топты пайда болдырып аламыз. Өйткені біз әлі бекітіп алған жоқпыз.
емде ережелер, теориялық тұрғыдағы қандай сөздерді қалай қабылдауымыз керек деген. Сонда сол бекітілген жағдайда ғана біз үгіт насихат жұмысын жүргіземіз. Сол уақытта оның барлығы күшейтілген әдіспенен жүргізіледі деген мәселені ашып айтуымыз керек. Әдіспенен топтың негізгі мақсаты да осы. Мысалға барлық білім деңгейлерінде ол бұл жұмыс үйретілу латын жаңағы қазақ әліпбиін жаңа әліпбиін қалай үйретудің жолдарын оны бөліп-бөліп үйретіледі. Мысалға білім деңгейлеріндегі балаларға басқаша, студенттерге басқаша, мемлекеттік қызметкерлерге, оның ішінде бізде оның шетінде әскери қызметкерлер бар. Оларға үлкен жаңағы сіз айтып жатқан сіздің буындарыңыз үлкен біздің аға пенсионердегі аға буындарымызға қалай үйретіледі? Олардың барлығының өзінің жоспарлары жасалынған. Тегін біліктілік курстары жүргізіледі. Олардың бәрін біз күтіп отқанымыз ол жоспарды жария етуге біз жаңағы орфографиялық емле ережелерді күтіп отырмыз. Жақсы. Енді бұның сыртында мысалы талай тарихымыз, әдебиетіміз жазылып қойылды, иә, қазір. Енді ертең латынға көшіп атсақ, оның бәрі қалай болады, қалай аударылады деген сияқты бір үлкен мәселе көтеріліп тұр. Меніңше, бұл нәрседен соншалықты қорқыныш үрей туындатуға болмайтын сияқты. Себебі, латынға біз 40-шы жылдарға дейін біраз тарихты жасағанбыз, өздеріңіз білесіздер. Сол тарихтағы, мұрағаттағы, архивтегі дүниелердің барлығын ешкім мысалға далаға тастаған жоқ, осыған дейін. Қолданылып келді. Қолданып келе беретті. Екіншіден, бұл расында да қаржыны талап ететін нәрсе, оны дәл бір күннің үстінде жасап тастаймыз деген сияқты асығыс қадамдар бұл мүмкін емес, кезгерген мемлекетте ол әліпби ауыстыру тарихында болған нәрсе. Сондықтан ол уақыттың еншісінде біртіндеп шешіледі деген ойдаймыз. Сосын осымен байланысты тағы бір мынау кириллицадан алшақтап кетпейміз бе деген сияқты дүниенің ар жағындағы мәселе бар. Жаңағы әдістемеге де байланысты бұл мәселе бар. Бізде өздеріңіз білесіздер, латынға бәріміз бірден көшіп өткеннен кейін ар жағында орыс тілді аудиториямыз бар. Орыс және басқа ұлт мектептері мәселесі бар. Әдістеменің барысында меніңше ол да ұмытылмау керек, өйткені ата-аналардың көпшілігін қорқынышын тудырып отырған қазақ тілі латынға көшкен жағдайда басқа мектептер, басқа тілде сөйлейтіндер, олардың құқығы шектелмей ме, олар қалай болады, кириллица қалай қатар жүре бере ме деген сияқты нәрсе бар. Енді мемлекет өзінің саясатын ашық жариялады ғой, үш тілділік. Сондықтан үш тіл меніңше ол қатар жүре береді. Ал қалған тарихи жәдігерлеріміз уақыттың еншісінде біздің техниканың қазіргі көмегімен, қаржының көмегімен біртіндеп шешіледі деген ойдамыз. Славян қарпінен де оқыдым. Сонымен бірге қазір бейресми түрде қолданып жүрген латын қарпі бар ғой бізде сайттарда. Сонымен де оқып отырмыз. Біз бұған барынша бір сараптамалық тұрғыдан көзқарас білдіргіміз келеді мысалы. Біз Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институтын жақсы білеміз. Осыдан 2016 жылдары ол кісілер бір керемет жоба дайындады, ұлттық жоба деп атады. Біз қуандық шынын айтқанда, сондықтан біз бұларға сенеміз біріншіден. Өйткені ғалымдардың да қуаты бар. Сонда жаңағы мен тағы бір айта кетейін, өзім инженер-технологпын, компьютер мамандық жағында. Бұл техникалық жақты реттеуге болады. Бірақ реттеуге соған бейімделетін бұл кісілерде де жоба да бар. Біз сол жоба қабылданса деп күтіп жүрміз, ашығын айту керек. Міне, Ахмет Байтұрсынов атындағы тіл білімі институтының ұлттық жобасы болған, Әлімхан Жүнісбеков ағамыз бәрі бірлікте жасаған, сол жоба қабылданса, біз сол күні осы жерде ақ дүниенің қарыны жарылған той жасауға бармын. Міне. Жақсы. Аға, сізге бір сұрақ қоя кетейін. Осы жаңа төрт қарпты бірдей оқыдым дедіңіз ғой, жеке өз басыңыз, иә? Енді өз тәжірибеңізбен бөлісіңіз, сізге қаншалықты қиын болды мысалы? Бір қарптен екінші қарпке өту, қанша үйрену? Бұл жерде көрдіңіз бе? Бұл әріптердің барлығы қалғаларлық стандарттағы Unicode жүйесіне кіргізілген ғой. Сондықтан олар жаңағы техникалық жақтардан қиындық тудырмайды. Ал егер біз бір әріпті алып, оның психологиялық жағынан өзіңіздің жеке азамат ретінде психологиялық жақтан да қиындық тудырмайды. Өйткені біз соны күтіп отырмыз ғой. Сондықтан оған ешқандай қиындық болмайды. Жақсы, рахмет.
Дұрыс айтасыздар, қазіргі мынау емле ережелер бекітілгеннен кейін техникалық тұрғыда жабдықтау қазір қиын емес. Өйткені 21-ші ғасыр ақпараттық технология. Қазір мысалы кез келген кітапты сканер арқылы өзгертіп екінші бір тілге аударып жатыр. Мысалы, кейбір мемлекеттер бұрынғы күлтегін жазуларының өзі мысалға венгерлер пайдаланамыз деп жатыр. Сондықтан біздің латын қарпын пайдалану оған өту біз үшін үлкен қиындық туындамау керек. Жалпы халықта үрей болмау керек. Жаңа сіз өте дұрыс айттыңыз, фобия бар деп. Фобия деген ол өзі біз қалыптасқан нәрсе. Біз анау 70 жыл қалыптасып қалған кириллицадан көшсек, біз сауатсыз болып қаламыз. Еш уақытта сауатсыз болмаймыз. Сондықтан халық дайын, Алла қаласа бәрі орнына келеді. Еліміздің білім беру жүйесі, білім жоғары, озық ойлы тұлғаларды тәрбиелеуге міндетті екені сөзсіз. Ол алдымен мемлекеттік тілді білу, құрметтеу мен дамытудан басталады. Себебі қазақ тілі ол біздің рухани негізіміз. Осы жолда тілдің халықаралық мәртебесін көтеру біздің әлемдік өркениетке жетуіміздің басты кепілі. Ал жаңа әліпби бүкіл әлем қазақтарын біріктіретін маңызды факторға айналады екен деп сенеміз біз. Сіздермен болған білім ток-шоуы, білімді болайық ағайын, себебі білімді мыңды шығады.